Мұқағали Мақатаев. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің. Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын. Қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің. Тас жүректі тіліммен тілім дедім. Кей-кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші Отан деген. Құдай деген кім десе, Отан дер ем. Оты сөнген жалғанда жанбарсың ба? Ойланбай-ақ кел дағы, от ал менен.